Marşı'nın Atımlı Bombun Derime Grevi. Atımlı Bombun Атомный бомбасыздан қалып көтерілсе, атомный бомба бізге айдай бір азап. Атомный бомба ұстап жүрген ғой. Сол мағайын, біз бүгін мынау 40 жылдан Шымкент қаласының ішкі істер департаментіне келген едік. Белсенділермен кездесу болмақшы, ішкі істер департаментінің бастығы Ералы Жұмағанбетов. Соған байланысты біз түсірілім жасап отырмын. Қазір ішке кіргенде енді телефонды қалдырып кетеміз ғой енді алдын ала. Шымкентте азаматтар болса осында келуіне болады департаменттің алдына. Біршама азаматтар жиналған екен. Енді сол мәселе бойынша енді оружиеге тек қана орыстар ол кезде бізге ол жақындатпақ түгілі даже первый секретарь ал біз ана жаққа бердік ядерный қаруды атқыз ядерный қаруды отказ берді оны қазынада жолаған жоқ өйткені оны обслуживать ететін бізде даже армияда болған жоқ ешкім болған жоқ біздің керек десеңіз сол союз развал болғанның алдында 8-ден кейін 8-ден январға дейін 91-ші жылы жезқазған белдеуінен жоғары қарай бүкіл стратегический НЗ-де тұрған бүкіл әскери запастың бәрін ресейге кетіп қалды ал одан бұрын төменгісін оңтүстікке қарай ертерек есін жиған карим кісіген бәріне кетіп қалды түркістанский военный округтың мына жерде басындағы жаңағы әскери запастардың барлығы мысалы душонка анағанға дейін звушонкаға шейін бүкіл снаряжение қару жарақтар киімдер әскери киімдер барлығы түркістанский военный базасында өзбекстанда аға мынау тікелей эфир қосылып тұрады өзіңізді таныстырып мынау бұрынғы азат қозғалысының төрағасы болдыңыз ғой бұрынғы алғашқы тіркелген кезде сол жайлы өзіңіз ана желтоқсанға байланысты келе жатқан өзіңіз пікіріңізді білдірсеңіз мынау желтоқсан мерекесін биыл тойлай аламыз ба тойлай алмаймыз ба әлде полиция қудалай ма ойыңыз қандай мысалы енді мен 1986 жылдан келе жатырмын мысалы мына саясатта есіміңіз атым Лесбек Байжанов енді мына оған келуімізге себеп болған өзің білесің кезінде болған әділетсіздіктер совет үкіметінің соңғы жағында қазақстан халқына оның жаңағыдай басшысы КПСС орталық комитетінің саяси бюросының мүшесі қонаевты қарапайым ғана ЦК-ның бір мүшесі Разумовский деген азамат келіп мысалы Горбачевтың пәрменімен әкімді алып тастап қонаевты орнынан Қазақстанға белгісіз бұрын Грузияда екінші хатшы болып істеген Ульянов совхозының бірінші хатшысы Геннадий Васильевич қолымен қойып кеткені белгілі мінекей сонда халық көтерілді өйткені бұл ар намысы бүкіл әлем оның ішінде мына одақтас республиканың халқы осы қазақтар не істер екен осылай жаңағыдай үн түнсіз жата бере ме екен әлде өздерінің жаңағы бір халық екенін ел екенін көрсетер ме екен дегенде мінекей 16 желтоқсан қараңғы түнде жарқ еткен найзағайдай бүкіл әлемге қазақ деген ұлы халықтың қазақ деген ер халықтың қазақ деген батыр халықтың бар екенін көрсетті мінекей сол қазақ жастары сол жолда тәуелсіздік жолында алғашқы құрбандықтар болды тәуелсіздік демократияның алғашқы қарлығаштары болды міне содан бері қазір қанша жыл өтті жыл сайын әрине өкінішті мысалы 16 желтоқсанды мысалы қазақстан республикасының басшылары сол кездегі 16 желтоқсанға апарып қойған и және де 16 желтоқсан біздің қаралы күн деп есептеуіміз керек еді 17-ші сол жаңа солардың бәрін еске алу күні болар еді демократиялық жаңғыру негізі тәуелсіздік күнін біздер жаңағыдай 25 қазан бірінші тәуелсіздік туралы декларация жасаған күн міне сол күнді қалу керек еді өкінішке орай ал келіп мынау 16 күні бір жағынан қарасаңыз ұят та 16 желтоқсан күні тәуелсіздік күнін тойлау неге дейсіз ғой себебі
Совет одағына 1991-1998 желтоқсан күні тарады, күйреді. Бұл Қазақстан билігінің сол кезде қорқақтығын көрсетті. Әлдене болып қалады деп, қаңыраған эстероның жұртында отырды 8 күн бойы. Міне, осыдан ақ көруге болады. Кімнің қандай екенін. Назарбаев бастаған мысалы жоғарғы кеңесі бар, басқасы бар, барлық қалтырап дірілдеп отырды. Сол кезде мына демократиялық күштер құрылған халық конгресі партиясы және де азат қозғалысы бар, 90-шылар бар, бәріміз жаңа жиналып осы біз өзіміз жариялаймыз деген зорға дегенде қаңыраған эстероның жылтында тағы да қайтып айтам қалып қойған қаңыраған. Сонда жаңағыдай тәуелсіздікті 16-сы күні 12-ші шақырылымдағы жоғарғы кеңестің жиынында жариялады. Мінекей. Ал өзіңіз ойлап қараңыз. Мінекей қан төгілген күн мен мейрам екеуі сондай. Үйлеседі ме? Үйлеспейді. Көрдіңіз ба? Қазір. И және де 2011 жылы 16 жылы тағы да жаңа өзенді қан төкті. Қазақ қазақтың қанын төкті. Жазғаныңызды. Билікте отырған дүние қоңыз, тексіз, мансапқор, атақ құмарлар жаңалды. Қазір видеоға. Қан төккізді. Бұйрықты кім берді? Қасым па Назарбаев? Міне, бұл әлі, бұл талайлар дорғалатын нәрсе. Ертең мына жүйе бәрі өзгереді, ертелі кеш бәрі сұраныс болады. Бәрі біз видеоға түсіреміз. Сонда сұрауы бар дейді. Адамның қаны ағып жатқан су емес. Қазақ халқының мың өліп мың тірілген. Бір қасықта артық қаны, бір тамшыда артық көз жасы жоқ. Сондықтан да оны мен мысалы көпшілікке салар едім. 16 желтоқсан тойлауға болады ма, болмайды? Қасірет күні ма? Еске алу күні. Біз қайда әскеріміз керек. Күші рет революцияны көрген, бір рет азамат соғысын көрген, күші рет аштықты көрген, 17 жылғы үлкен жыланды көрген, 19-21 жылғы аштықты көрген, 31-33 аштықты көрген, жаппай репрессияны көрген, Ұлы Отан соғысы майдандарда қолына құр қылышпенен жаңағы танкіге қарсы шапқан қанша мысалы боздақтар қырылды. Міне осылардың бәрін еске алып, Семей полигонының әсерінен 1 миллионнан астам адам қырылды. Сол жаңа неше түрлі радиациялық аурулардың кесірінен әлі де қырылып жатыр. Жасырын геноцид әлі жүріп жатыр. Ресейдің 7 полигоны күні түні жаңағы өлім себебі 3 космодром. Міне осы тәуелсіз елміз ба біз? Тәуелсіз тек қана Назарбаев бастаған компартияның қазақстандық жаңағыдай партократтар алды тәуелсіз. Қазақ халқы тәуелсіз алған жоқ. Өйткені мемлекеттің 96%, мемлекет мүлкінің халықтың 96% осы жаңағыдай 200 семьяның бұрынғы партократтардың және олардың туысқандарының қолында тұрғанда біз қалай тәуелсіздік алады деп айта аламыз? Міне осындай жаңа біз мейрамды тойлай аламыз ба? Жоқ. Деп айтар едім. Рахмет. Жақсы рахмет сізге. Неге сіз кім жақындап жүрдің ба? Досым жақсы жерде. Онда анау нені мына жерде мордымында самовар қарап тұрғандай болып көрдіңіз. Ой, бүгін мордыңыз, мордыңыз. Ал құрмет қазақ халқы. Не айтамыз біз? Біздердің мына бір айтатын ойымыз бұл жерде қазір мына Шымкент қаласы ішкі істер департаменті бастығы бізді Шымкент қаласы Түркістан облысы бойынша қоғам белсенділерін шақырып сөйлесейін деп отыр екен, диалогқа келейін деп отыр екен. Значит, ол дегені бұл уже халықпен санасу. Халықпен санасуды бастады біз тарапта. Шымкент жақта енді. Себебі біздер мына қазіргі таңда әрбір осы мына заңсыз әрекеттердің бәрін қадағалап, осы Шымкент қаласында өзіміздің облысты қадағалап, соған барынша күш жігерімізді салып әрекет жасап жүрміз. Сондай әрекеттерге бүкіл қазақ халқына шақырамыз. Сосын біздер қазір осы жерде Қытайдан өткен екі қандасымыз қастер мен мұрагерді қолдап келдік бір жағы. Екінші жағы мына Қытай экспансиясына қарсы петицияға қол қойып, сосын осы елімізде, жерімізде болып жатқан бүкіл әрекет, заңсыз әрекеттердің бәрін тоқтатуын талап етіп келіп отырмыз.
Сондықтан құрметті қазақ халқы, орындарыңыздан тұрыңыздар, ояныңыздар. Мынау қазіргі полиция бұлар как будто бір құдай ретінде өткен де бұлар өздерінше. Бұлар құдай емес. Бұлар біздің қызметшілеріміз. Полиция деген. Ол полиция деген халықпен бірге болу керек. Себеп осы халық, осы полицияға салық төлеп, жалақ төлеп отырсыздар. Ұмытпаңыздар қазақ халқы. Сіздердің әрбір төлеген салықтарыңыз, әрбір төлеген ішраптарыңыз осылардың жалақысы, осылар сіздердің балаша, өздерінің балашағасын бағып отыр. Сол сіздердің төлеген ақшаларыңызбен. Ал шындықты айтқан адамдарды қудалап отыр. Енді біз қазіргі таңда полицияға қатты бір тиісе беруге де қажеті қалмады. Себебі біздің Шымкент қаласында, Шымкент облысындағы полиция қызметкерлері кішкене болса да халықпен санасуды бастады, санасып жүр негізінде. Бұл жерде мынау менің өзімнің ойым, өзімнің талабым негізінде. Мынау қазіргі президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтан бір талап еткім келеді. Мынау елде жүрген комитет, национальный безопасность, ұлттық қауіпсіздік комитеті. Соны тарату керек. Олар ешқандай халыққа қызмет етіп жатқан жоқ. Наоборот, халықтың арасында өздерінің бір титушкаларын жіберіп, жағымпаздарын, халыққа қарсы шыққан Қытайдың құлдарын жіберіп, халықтың арасында провокация жасап жүр. Ондай титушкаларды, в общем, көзін құрту керек. Біз қазақ халқы ешқашан жағымпаз болмағанбыз. Бізді жағымпаз қылған кім? Жағымпаз қылған кешегі Лениннің несінен бері қарай, мынау Голощёкиннің жағымпаздары болды, Сталиннің жағымпаздары болды. Тағы да бері қарай 86 жылы Колбиннің жағымпаздары болды. Міне Назарбаевтың өзі Колбинға жағымпазданып жүріп. Бірінші Назарбаев айтқан, мынау 86 жылы 90-да шыққан біздің ағаларымызды, азаматтарымызды, бұлар маскүнемдер, бұлар наркомандар, бұлар елімізге, жерімізге қарсы шығып жүрген террористік адамдар деп айтқан болатын Назарбаев. Енді кейін мынау егемендік алғаннан кейін мен сол 90-шылардың алдында бірінші шепте жүргенмін деп. Көрдіңіз бе Назарбаевтың екі жүзділігі қаншалықты? Сондықтан құрметті қазақ халқы, ойланыңыздар, тұрыңыздар, ертеңгі күні құл болып қалмаңыздар. Мына жастарды оятыңыздар, жастарға түсіндіріңіздер. Ертең елге Қытай басатын болса, міндетті түрде құл боласыздар. Қазіргі Қытайдың 55 программасы, жобасы, 55 жобасы бүкіл системаны қамтыған. Ауыл шаруашылығы бойынша ет сүт өнімдері, мал бордақылау бәрін қамтып отыр. Көгі мына агросистема бойынша диқаншылық дейік, диқаншылықтан жеміс жидек, көкөністер, ұн өнімдері, бидай өнімдері бәрін қамтып отыр. Соншалықты неге кіргенін, датакөзім төмендегені дәрежесі біздің, биліктің дәрежесі. Біздің мына қалааралық көлік қатынастарына дейін сол 55 жобаның программасында бар. И қаланың ішіндегі көлік қатынастары таксилерге дейін 55 программаның ішінде бар. Ертеңгі күні мына қазіргі жүйеге жағымпазданып жүрген қазіргі мына комитет национальный безопасности. И қазіргі мына полицияның кейбір азаматтары, қазіргі мына диктатордың мүддесін қорғап жүргендер бізде құл қылмақшы Қытайға. Сондықтан біз құл болмаймыз, біздің ата бабамыз құл болмаған. Осыншама ұланғайыр жерімізді біздің ата бабамыз жалғыз аттың үстінде жүріп алған. А сіздердің қолдарыңызда қанша информация тұр? Но ұйықтап жатырсыздар. Тұрыңыздар орындарыңыздан. Жатпаңыздар. Талап етіңіздер, талап қойыңыздар. Сұрамаған балаға емшек қайда демекші? Сіздер қазіргі жүйеден сұрамасаңыздар, бұлар ештеңе бермейді. Арамызға қаяқтағы жоқ бір титушка, провокатор, итаяқ жалақы иттерді арамызға тығып, халықтың арасын бұзып жатыр. Ондай иттер, олар итемген дейді ондай жағымпаздарды. Оларда намыс, ар, ұят жоқ. Олар шешесінен емген сүтіне ар намысын сатып жіберіп отқан жағымпаздар олар. Олар иттер. Ондай жағымпаздардың провокациясына берілмеңіздер ешқашан. Тұрыңыздар орындарыңыздан. Олар нақты итемгендер олар. Мен оларды солай атаймын. Мына провокаторларды. Сол құрметті қазақ халқы, тұрыңыздар орындарыңыздан. Ояныңыздар, бір басқа бір өлім, Алла тағала бір ажалды берді ме? Болды. Тұрыңыздар. Құрметті қазақстандықтар, әсіресе Шымкент қаласының тұрғындары. Мына біз бүгін, мен Шымкент қаласы тұрғыны Марат Қасымбек боламын. Бүгін бізді ДВД-ның бастығы
Ерлан Жумахан, Жумаханбет бізді шақырған екен, Шымкент белсендіне біз келдік. Бүгін азыр 16 декабр жайлы бізге сұхбат өткіземе білмедік, неге шақырғанын қаз кіргеннен кейін білеміз. Мына құрметті шымкенттіктер, мына бүгін 30 шақты біз Шымкенттің нелері белсенділері жиналдық. Сіздер де мына Шымкент қаласының тұрғындары бізге қосылсаңыздар болады. Біз мына осы билікті Азырғы шірген билікті ауыстырғымыз, мирным путем ауыстырғымыз келеді. Неге десеңіздер мына, 30 жылдан бері осы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев басқарған билік қандай жағдайға түсті? Қазақстандықтар өздеріңіз білесіздер, біздің жағдайымыз қандай дәрежеге жетті. Үйсіздік, жұмыссыздық, қымбатшылық, пенсионерлердің барлығын, пенсионерлердің әйелдерді көтеріп тастады. Барлық жағынан жағдай өте ауыр, қиын. Сіздер де бізге қосылып көпшілік болып, қазақта айтады ғой, алтау ала болса ауыздағы кетеді, төртеу түгел болса төбедегі түседі. Бірігейік. Бірге күш бірлікте сіздерді бізге біздің азат қозғалысына азаматтарына қосылуларыңызды сұранамыз. Астына біз телефон нөмірімізді жазып шығарамыз. Рахмет. Баке. Ассалаумағалейкем жамағат. Ағайындар, халқым, айналайын. Мен Аштаев Жанмұрат Бекмұратұлымын. Шымкент қаласының тұрғыны. Мына кешегі мына ТМ-ның бастығы мәлімдеген жаңа қастерлі мұрагердің мәселесі бойынша мен қарсылығымды білдіремін. Себебі ол қандасымыз. Ол қазақ болып есептеледі. Қазақ болады. Әрбір қазақ менің бауырым деп есептеймін. Құрметті халық. Қытайға беруіне мен үзілді кесілді қарсымын. Және де мына 16 желтоқсан алда келе жатқан желтоқсанға құранда болайық бәріміз. Қатысайық бәріміз. Ағайындар, шығыңыздар. Құйрықты бұтқа қысып отыра берген болмайды. Қазақ деген атымыз бар емес па? Батыр деген ата бабамыз бар емес па? Осы жердің бәрін, осы пайдалы қазбалардың бәрін, найзаның ұшымен, білектің ұшымен алып қалды емес пе әрқайсымыздың ата бабамыз? Құрметті халайық, есімізді жияйық, бірігейік. Рахмет. Жанмұрат. Ал ағайын, біз енді ішке кіреміз. Мынау енді өздеріңіз көріп отырсыздар, біраз азаматтар пікірін айтты. Бір азаматтар жүр, ой неге осындай шығып өз пікіріңді айтпайсың десе, ой балам юридический оқып жатыр еді, соны оқу бітсін, болмаса қызымның болашағына зиян келеді деп. Олардың бәрі өзімшілдер олар. Ертең Қытай кіріп жатса, сен қызыңның дипломы, балаңның болашағы ештеңе болмай қалады. Жалпы елдің несінде ойлау керек. Сондықтан мынау кейбір азаматтар ондай өзімшілдік несінен арылғаны дұрыс болады деп есептеймін. Құдай қаласа бәріміз 16 желтоқсан, желтоқсан құрбандарын, жаңа өзен құрбандарын еске алып жиналайық бәріміз. Мына Шымкент болсын, басқа қалалар болсын. Енді біз тікелей эфирді аяқтаймын, себебі мына ішке кіретін уақыт болып қалған екен. Әзірге сау болыңыздар. Тағы қосымша тікелей эфир жасай жатармыз. Мен оқиын мынаны. Ана ағайындар. Ағайындар. Было нету у меня с собой. У кого есть ручка? Бар-бар. Құрметті әлеуметтік желі қолдаушылары, Facebook мына қазір біз қарар обращение дейді ма, сол өзіміздің арыз талабымызды оқымақ жұмыс. Ал тынышталайық жігіттер, Ерғали. Жай, видеоға түсіріңіздерші біреуіңіз. Біреуіңіз прямой эфирге, біреуіңіз видеоға. Мен прямой эфирге түсіріп отырмын. Бұл бәрі прямой эфир. Видеоға тағы да. Ютубқа салады, дотаңыз. Видеоға түсіріп. Біз Шымкент қаласының қоғам белсенділері. Оңтүстік қаласының тұрғындары, тумалары. Біз Шымкент қаласы және Түркістан облысының қоғам белсенділері ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа
ұжымдық талап жолдап отырмыз. Оқып өтейін. Біз Шымкент қаласы Түркістан облысының қоғам белсенділері Қытай шекарасын заңсыз кесіп өтті деп айыпталып отырған қытайлық қандас бауырларымыз қастар мен мұрагердің жағдайына алаңдап отырмыз. Себебі екі азамат туралы шекара қызметі директоры Ділманов баспасөз қызметінде екі азаматтың заң алдындағы жауапкершілігі бар екенін және жазаларын өтеп болған соң Қытай еліне шекара қызметі арқылы тапсырамыз деген болатын. Шекара қызметі директорының бұл мәлімдемесі жалпы халыққа біз Қытай еліне айтқанына шықпаймыз. Немесе жан сауғалап келген қастар мен мұрагерден Қытаймен достығымыз қымбат дегендей әсер қалдырды. Егер қандастарымызға Қытайда қысым жасалмаса, ол жақтағы қазақтар мамыражай өмір сүрсе, біз бүгін жиналмас едік. Өздеріңізге мәлім болғандай, Сарайгүл Сауытбайдан бастап, Қытай үкіметінің қысымына шыдамай қашып келіп жатқан қандастардың легі тоқтайтын түрі жоқ. Арқада қыс жайлы болса, арқа рауып несі бар деген атам қазақ өз қандастарына қолдау жасай алмай отыр. Егер біз шын мәнінде тәуелсіз ел екеніміз рас болса, қастер мен мұрагерге азаматтық беріп, елде қалдыру қажет. Егер біздің үкіметке Қытаймен жалған достығы қымбат болса, халықтан кешірім сұрап, дәрменсіз мемлекет дегенін мойындап, өзге елден саяси баспана алып берсін. Қазақ халқы Назарбаев бастаған билік жүйесінен ешқандай жақсылық көрген жоқ. Егемендік алғанымызға 30 жылға жуық уақыт өтсе де, өз азаматтары мен этникалық қазақтарды қорғауда дәрменсіздік танытып отыр. Этникалық қазақтардың тағдырына алаңдамайтын үкіметтің халыққа қажеті жоқ екенін мәлімдейміз. Мына қастер мен мұрагердің біз анау Қытайға қайтарылуына қарсымыз осы жиналған азаматтар. Үкімет қажетті жағдайды ұйымдастырып, басқа саяси елдерді баспана алып берсін, немесе осы елде қалдырсын. Біз соны талап етеміз. Ал енді орысша. Орысша айтуымыз керек біз, иә. Керек, керек, өйткені олар да тыңдау керек, олар да есту керек біздің талабымызды. Президенту Республики Казахстан Касым-Жомарту Кемелевичу Токаеву от Объединенной Демократической Общественности города Шымкента. Заявление. Мы, представители демократической общественности Юга Казахстана и города Шымкента, выражаем свою обеспокоенность по поводу дальнейшей судьбы двух молодых казахов, Кастера и Мурагера, вынужденно пересекших китайско-казахстанскую границу и попросивших в Казахстане политическое убежище. Судя по недавнему заявлению руководителя пограничной службы господина Дилманова, руководство нашей страны готово снять с себя ответственность за судьбы как конкретно Мурагера и Хастера, так и всех казахов из СУАР, заявляя о решимости передать в руки китайского правосудия их двоих и всех, кто в будущем захочет последовать их примеру. Заявляя о предпочтительности интересов дружеских отношений с КНР перед судьбами отдельных представителей титульной нации своей страны, наше руководство фактически демонстрирует мировому сообществу и прежде всего своему другу на все времена, в кавычках, Китаю, свою беспомощность и бессилие в вопросах международного правового регулирования и наплевательское отношение на судьбу своих соплеменников-казахов, подвергающихся нечеловеческим издевательствам в концентрационных лагерях КНР. Нам также непонятно, почему руководство нашей страны собирается ввести безвизовый режим для граждан КНР, в то время как руководство КНР запрещает казахам из Синьцзян-Уйгурского района уезжать на свою историческую родину в Казахстан. Зачем обеспечивать беспрепятственный въезд к нам граждан китайской национальности, в то время как представителям титульной нации, казахов, возвращение на землю предков на законных основаниях КНР запрещает и заключает изъявивших такое желание в концентрационные лагеря. Мы, демократическая общественность Юга Казахстана, заявляем свое решительное «нет». Первое. Экстрадиции Кастера и Мурагера в Китай. Второе. Введение безвизового режима в Казахстан для граждан китайской национальности, поскольку считаем введение такого режима угрозой национальной безопасности Республики Казахстан. Кандастарга! Бостанды! Кандастарга! Бостанды! Кандастарга! Бостанды! Кандастарга! Бостанды! Бостандық белгісін қандастарымызға. Араша сұрап, жан сауғалап келген азаматтарымызды ажал аузына айдамай Қытайға бермесін. Өз мемлекет өз қорғауын алсын елімізге. Саяси босқын мәртебесін берілсін. Қытайға құлдық кетесіңдер, жастар, өлендер болашақтарыңды.
Мекен кимді сұрасамыз ба? Мына жерде бір ағау сөз айтайын деп отырмын да. Егер біздің Қазақстанның үкімет басшылары егер осы өздеріне жауапкершілік алуға қорықса, біздің жаңа этникалық қазақтарға өздерінің жәрдем бере алмаса, бар қазақ бір қазақ үшін дей алмаса, бір қазақ бар қазақ үшін дей алмаса, онда орын тақтарын босатсын. Ешкім оларды ұстап тұрған жоқ. 30 жыл бойы келе жатыр бұл партократтар. Бұл жаңағы айтып отыр ғой, бұлар қазақ халқын бақытқа жеткізген жоқ. Бұл екі президент жағы неме дейді ана екі басы жылан сияқты бір артады бір тартып бұлар елді кейін қарай бүкіл әлемге масқара қылып жатыр. Сондықтан да біз мысалы оңтүстік Қазақстан облысының және де Шымкент қаласының активистері біз бұндай жаңағы мазаққа қарсымыз. Кетсін олар қызметтеріне. Ел басқаратын азаматтарды қазақтың киелі аналары баяғыда туып қойған, бірақ олар мына екі азаматқа қарағанда олар қанағаты бар иманды азаматтар, олар өздерінің сағатын күтуде. Сондықтан да тарих алдында ертең қарабет болып қалмас үшін осы бастан Тоқаев және Назарбаев ойлану керек, қорытынды шығару керек. Ал енді кім тағаны? Қайтайық енді болып кетер енді ұят болады. Ана келісіп аяқта тоқтаңыздар. 15'inde kim baradı orada basına? Ben varım. 15'e. Ne oldu orada basına? Teşe mi? Alağayın. Biz bugün Kastır ve Nuragerdin çağdayını alanda bizden alan bu adımız. Şimdi öz talabımızda aittik. Arğıray hükümet kandayı şişim kabıldaydı. Biz eğer de elge kaldırıp o kişilerde kandaslarımızda kayttan Kıtay'a zeberetim olsa biz de karap kalmayımız. Біз үкіметке соны ескертеміз. Бізде халықпыз, бізде биліктің қайнар көзі халықпыз. Сондықтан соны басшылық қалып, бізде бейбіт шеру, митингі ұйымдастыруларға шығамыз. Сондықтан үкімет соны назарына алғанын талап етеміз біз. Назарына алу керек үкімет. Бүгін мысалы 50 болып шықсақ, келесі біз 500 болып шығамыз, 1000 болып шығамыз. Сондықтан халықпен санаспайтын биліктің бізге қажеті жоқ. Ал ағайын жақсы, мен бүгінгі осымен тікелей эфирімді аяқтаймын. Әзірге сау болыңыздар.